Ресейде коронавирус инфекциясын жоқтыру бойынша мамырдың бірінен бергі ең төменгі көрсеткіш тіркелді. Санға салсақ, бұл тәулігіне шамамен 8,5 мың дерек. Ал вирус жұқтырған науқастардың жалпы саны бүгінде 344 мыңға жетті. Дертінен айыққандар қатары 110 мыңнан асады. Мамандардың айтуынша, қазір өңірлердің тең жартысында карантин режимін жеңілдетудің бірінші кезеңіне өтуге негіз бар. Себебі елдегі жағдай тұрақталған. Шыққан тілшіміз Дана Нұржан көрші елдегі жағдайды толығырақ айтып беруге дайын. Дана, қайырлы күн, Мәскеудегі ахуал қандай? Қайырлы таң. Ресейде коронавирус жұқтыру көрсеткіші шарықтау шегіне жетті. Роспотребнадзор басшысы осылай деді. Алайда сарапшылар одан тек Мәскеу мен Мәскеу облысы ғана шыққан деген пікірде. Ел астанасында бір аптаның ішінде коронавирусқа қарсы антиденелерді анықтауға арналған 50 мың тест жасалды. Бұл зерттеудің нәтижесінде әрбір 8-ші азаматтың коронавирусқа қарсы иммунитеті бары анықталды. Ал жалпы Мәскеу билігі осындай 6 миллион тест өткізуді жоспарлаған. Жалпы елдегі ахуал туралы ресейлік вице-премьер Татьяна Голикованың пікірін тыңдап көрейік. Мы уже в течение нескольких дней. Соңғы бірнеше күн бойы оң үрдіс байқалып отыр. Нақтырақ айтқанда, ауруханаға жатқызылғандар саны азайып, емханадан шығып жатқандар ұлғаюда. Бұл өте маңызды көрсеткіш. Барлық қиындықтармен айтылған болжамдарға қарамастан, біздің денсаулық сақтау жүйеміз бұл сынақтан сүрінбей өтті деп сеніммен айталамыз. Алайда билік өкілдері қуануға әлі ерте дейді. Елдегі карантиндік шаралар кезең-кезеңімен жеңілдейді. Мәскеулік мэр қызметкерлердің кенсеге оралуына әлі ерте деген пікірде. Жалпы Мәскеудегі карантиндік шаралар сол күйінде сақталып қалады. Бүгінен бастап тұрғындарға автокөліктерді жалға алуға болады, бірақта азаматтар оны кемінде 5 күнге алу керек. Оған қоса бүгінен бастап темір жол жолаушылары бетпердемен қолғап киюге міндетті. Автобус, метро және таксимен қатынайтын жолаушыларға қатысты бұл ереже сақталып қалған. Осы қоғамдық көліктерде бетпердесіз, қолғапсыз жүрген адамдарға 5 мың рубль көлемінде айыппұл салынады, сондықтан да олардың бәрі маска киген. Дана, ал қалада бетперде мен қолғап тапшылығы мәселесі шешімін тапты ма? Иә, қазірде шаһарда маска тапшылығы мәселесі шешілген. Енді бетперделерді тек дәріханаларда ғана емес, азық-түлік дүкендерінде, тіпті таксистерден де сатып алуға болады. Ал метро станциялардың кассаларында және арнайы аппараттарда да осы бетперделер қойылған. Бізде бүгін метро станциясының кассасында осындай бетперделерді сатып алған болатынбыз, бірақ та олардың сапасы көңіл көншітпей тұр. Неге десеңіз, олар өте жұқа. Ал мәскеуліктер олардың қымбаттылығын айтып шағымданып жатыр. Негізі бұл бетперделердің сапасына көңіл толмайтындар басқа материалдардан жасалған көп реттік бетперделерді сатып ала алады. Әзірге менде бар ақпар осы. Рахмет, тікелей байланыста болған біздің Мәскеудегі меншікті тілшіміз Дана Нұржан.